Сәлеметсіздер ме, тор достар. Бүгін торап бетінде жобалау курсымыздың 11-ші сабағы тиек және тізімдік теңсеуге арналған қасиеттермен танысу. Бұнда бірінші үлкен мазмұн тиек теңсеуге арналған CSS қасиеттермен танысу. Екінші үлкен мазмұн тізімдік теңсеуге арналған CSS қасиеттермен танысу. Бұнда біз бірінші үлкен мазмұнға келдік. Тиек теңсеуге арналған CSS қасиеттер төмендегі бірнеше түрлі. Енді біз бұл сабақты бастаудан бұрын алдыңғы сабақтың тапсырмасын істейік. Біз алдыңғы сабағымызда мынадай бір тапсырма бергенбіз. Бұнда төмендегі үш div-дің көлденең қатарға тұруы және ортасында бір бостық қалу жөнінде. Олай болса біз осыны жасайық. Біз ultra edit-ті тамашалық. Алдымен сақтаймыз. Bunu da tapsırma deyip yazalım. Ondan sonra bunlardan bizden model gösteririz. Kristkin'den keyin var. Yani de bir hujat kuramız. Bu bizden CSS saxtaladı. Bunlara biz bir hujat kaltasını kuramız da onun adını CSS deyip yazalım. Onun içine tapsırma CSS deyip yazalım. Сақтағаннан кейін енді біз осы екеуін байланыстырамыз. Оны бұлай жазамыз. Енді біз мұнараға осы жаңағы CSS-ті жалғастырамыз. Ол CSS деген құжаттың ішінде, құжат қалтасының ішінде тапсырма деген CSS. Осымен біздің екеуі өзара жалғасқан болды. Енді біз жаңағы біздің тапсырманы көрейік. Бұнда ішіне бір 500 px-тік бір div бар екен. Біз алдымен осыны жасап алдық. Бір div жазайық. Bunun ID, bu dükkanı bəyərin qoşab duradı sebepte biz oğan bir container deyip yazıq. Bunda bunu özümüz yasaq oldu, kalay yasaq da buladı. Yeni biz aldı menin biz olsun içinde bağırlığının sırt karalığı 0px аралығы 0px деп тексеріп алдық. Маржин және паддингтері 0px. Одан кейін біз бодиға жазалық. Бұның front family казнет болсын. Одан соң бағыты. Осылай болсын. Енді одан кейін барып біз жаңағы DIY-ға өзгеріс алып барамыз. Бұның біз бұған біз алдымен артқы бір рең берейік. Background-ды color дейміз. Background color'ın biz gray deyip birik. Odan nengeyi bar biz osunu ortağa turulaymış. Margin 0px yani biz osulay yazdık yeni saxtap. Bunun big bizden bunun yeni 500px degenmiş. Al big degen 600px de turek. Big degen öz erkeklerinizde. Yeni saxtap biz körük. Көрсек міне мынадай бір диави жасап алдық. Енді істейтін ісіміз ішіне алдымен бас жағында бір жазу бар екен, онан соң барып ішіне үш диави біз осыны жасайық. Енді бұнда біз көңіл бөлетін бір іс, бұдан кейін
Осындай кат жазганда биринчиси ар кандай орунда биз мынаны улай жатама жазалык. Мисалы биринчи диэви ичине жазуу келетин диэви мына. Ondan sonra ikincisi işini üç dal diye bir gelsin. Ondan gelin onun aslında mazmun. Biz o slayt yazalım. Bu an birincisini biz ayrı dedik. Bu niye işin biz bulay yazamız degen kezde biz öz ara hususas mazmunlar baskar olmayı. Misal bunu bas jağına. Misal biz bunu top deyip yazsak boladı. Odan gelin ayrı dedi biz biz main deyip yazalık. Odan keyin ID content deyip yazabilirik. Content. Osılay yazalık. Endi biz birincisinde baş jağına jazu keret. Yani mına jazu keret. Baş jağına 500 px degen jazu keret. Onday bolsa biz alımen osunu bir yazıp kırık. Bunun büyüklüğü mölçermen 40-50 px mölçerinde. Onday bolsa biz bunlara yazamız. ID bularağa birincisi bas bölümdegi. Bunun büyüklüğü. Büyüklüğü 50 px dedik. Ondan keyin bu cihazı ortağa turanı verip text align deyimiz. Center. Onda biz saxtap ortası cihazı yazıp kürük. px. Yeni saxtap biz cihazı turbetin жаңылап көрейік. Жаңылап көрсек, мында жазу орнына кеп алды. Ондай болса, біздің сөйлет керек. Сөйлетке қараса, бас жағымен біраз аралыққан екен. Айтпақ, бұл сонда жазу горизонтал бағытында да ортаға тұрланған деген сөз. Ондай болса, оны қалай теңшейміз дегенде, біз осы жазудың line height. Line height деген жазудың биіктігі деп айтқанымыз. Бұл сабақ мазмұнында айтылған. Line height пен font size'ın farkı var dediğimiz. Biz olsun da 20 px deyip yazsak oldu. Yazı görüntü tabağında ortağa turlanadı. Bu tek bir yol yazı olgan jağdayda gana osulay yazamız. Biz hazır şey osulay ortağa turlayık. Al ondan keyin mana yazının rengi biz ağır rengi tasayık. Biz osulay yazaq. Endi saqtap körük. Körsök mine bas jağı şap boldu. Ендігі стейтнесіміз біздің мына ортасындағы үшеу. Бұлардың әрқайсысы диавидің көлінің, яғни ені 150 px. Онда біз осыны жазалық. Біз мынаның ішіне түсінікті болу үшін мен былай жазайын. Бұның ішінде 3 диави бар. Diyevi var. Onda men osu 3 diyevi birdey özgürteyin. Bunlar da yani bu kaysı diyevin içinde deyinde main degen diyevin içindegi diyevilar. Qap bärinin uqsas. Yani bunun biktigi ve bunun yeni 150 px. Bunlar da bärinde uqsas bir ortak erekşelikti bir bölük alıp oturun. Al ondan keyin osu biiktigi 150 px. Biiktigi ne zaten dedi? Biiktigi height. Biiktigin 200 px deyip turalık. Endi bunu menen biz 3 diyevi çıkarıp aldık. Çıkarıp alğandan keyin endi biz mına arkaysı 3 diyeviga bir klass berek. Енді бұлар да класс жазылады. Неге дегенде бұлар бәлкім кейінгі кезінде қайталанып істеуі мүмкін. Ал енді мұнарадағы диавилар қайталанбайды. Біз белгі үшін істеп отырмыз. Сондықтан оларға ID істетілген. Ал енді мына ішіндегі диавилерге біз класс дейміз. Енді қайсысын істесек те
Бұнда тұрған мәселе жоқ. Бірақ ID көбінде белгілі болу үшін, яғни мынау бас бөлім екенін білдіру үшін, мынау ортасын білдіру үшін, мынау астыңғы жағы, яғни мазмұн бөлігін білдіру үшін біз осылай ID істетіп отырмыз. Біз осылай әдеттесек, кейін өзімізде түсін аламыз. Ал енді бұған біріншісіне біз қызыл дейік, класын, екіншісіне көк, үшіншісін жасыл дедік. Енді бар біз осыған кәт жазалық. Біріншісі қызыл деген. Қызыл. Бұл класс болған себепті алдына біз нүкте қоямыз. Бұлса бұны алдымен back ground color. Артқы көрініс реңі қызыл дедік. Одан кейін қызыл оңға тұрғаны керек. Біз алдымен осылай жазып тұрайық. Одан кейінгісі көк. Бұның да background-ы color-ын біз көк дедік. Одан кейінгісі жасыл. Бұның да біз background-ы color'ın jasıl dedik. Енді біз ойлап көрейік. Осы кезде біз сақтап бұны көретін болсақ, мынадай бейне келе ма келмей ма деген. Біз қазір жаңаға теңшегеніміз бірінші үш диагға ұқсас биіктік және ең кеңдік бердік. Ал онан кейін әрқайсысы диагға рең бердік. Мысалы біріншісіне қызыл, екіншісіне көк, үшіншісіне жасыл деп бердік. Онда біз сақтап көрейік. Біз алдыңғы сабақта айтқанбыз, бұл әрқайсысы бір жолды алады. Сондықтан біз алдыңғы сабақта үйренген мазмұн бойынша біз біріншісі, яғни қызылды float дейік. Оңға тұраласын дедік. Оңға жантайсын деген мағынада. Бұл да екіншісі де оңға жантайсын деп. Ал енді үшіншісін олай істеуге болмайды. Ол керісінше солға жантайды керек. Яғни float сол жақ left деп жазуымыз керек. Одан кейін сақтап біз көрейік. Мына көрсе келіп шықты. Бірақ мына екі диавидің арасында ашық қалып қалды. Мына жағында көп қалды. Онда біз ортаңғы диавидің оң жағына, яғни осының оң жағына margin right 25 px деп берсек те, болмаса мына бірінші div-дің сол жағына 25 px деп берсек те болады. Repeat деп берсек те бұл салмақшы болған формаға келеді. Қазір өйткені мына әрқайсысы 150 px. Ал енді жиыны 500 px. 450 px кетеді. Ал жымдарда 25 px жіберсек, онда мына жанда тек 25 px қалады. Енді бұл тапсырма өте оңай болып қалған. Себебі мен алдыңғы сабақта әсілінде бұны сіздерге preset бойынша беремін деп артынан өзім де жаңылып кетіппін. Бұны біз preset бойынша істейтін болсақ ең қиыны. Былайша айтқан кезде мен алдымен істеп көрейін. Енді бұны қазір бұл шығып болды деген сөз. Мен астын істеп бітіргеннен кейін сіздерге көрсетейін. Енді онан кейінгісі мына ішіндегі жазу екен. Мұны алдымен мен жасап бітірейін. Онан кейін барып сіздерге айтайын, мен мынаны ұқсас болу үшін мен мынаны көше салайын. Ішіне кеткен мазмұн бәрібірдей. Мынау 150. Бұл үш кішкене div-дің ішіндегі мазмұндар. Енді бұны біз сақтап көрсек, бұл бас жағында тұрады. Мен жаңағын айтып кеткем, біз мына div-ді ортаға тұралату үшін біз жаңағы div-дің ішіндегі жазудың line height-ін, яғни жолдың биіктігінде біз 200 px десек болғаны, бұл ортаға тұрланып көрінеді. Мінекей. Енді
Bunda aslında bitip görsün. Şimdi bu DIY'a bizden burunlu yürüngen vertical line degen sistemiydi. Vertical line degen tek kestege jani li yani dizimdik körsötüp istedi. Yani vertical line. Ne olsa. Көп болсо боюнча шармат. Ал энди кээ бир торобуста калай иштейт дегенде мынаны жол алмаштыруу аркылуу ортага тура алган. Булай иштөөнүн кажети жок. Бирок мына эгер эки жол болот болсо булай берүү керек кате. Ар кайсынын жагдайына карай беребиз. Ягъни буну биз margin top аркылуу берсек де болот. Мынаны жазбай бизде margin top, padding top. Padding top аркылуу берсек болот. Бирок мында кемчилик Biz kançalık padding top versek sonu mına 200'den alıp tutamayız. Misalı biz padding topun 90 px desek bu 200 bab görünüşüm bu da padding ve margin na şıkı yani biz tenşegen kayıtka kosulmaydı. Onda olsa biz bunun çalıp piktik 200 px olsa biz bunu 110 px dediğimiz gerek. Sonda var. Biz oylağında bir negeri etmeni. Usas. Eğer jantı mına da 200 px bulatma olsa bu uzun bab kete dütkene. Жаңағы 90px қосылып отыр. Сақталмап, мына сақтап, жаңалап көрек. Міне ұзын болып кетеді. Өйткені айтқанымыз padding мен margin қосылмайды дегенбіз. Енді әрқайсысы жазу, енді бұл тапсырмада біз қалай жасақ та болады. Әрқайсысы кезде, әрқайсысы жағдайына қараймыз. Яғни margin істетеміз кейде, кейде болмаса paddingді. Болмаса және тегі line height істесек те болады. Енді Бұл тапсырмадағы ең оңай жолы line height істету. Line height-тің биіктігі, яғни осы біздің осы height-тің биіктігі, яғни осы DIV-дің биіктігіне тең қылсақ болғаны, бұл ортаға тұрғанады. Жазуымызда ортаға тұрғанады. Енді line height пен height-тің парқын бұрынғы сауаттарда кеткен. Енді оның астындағы мазмұнды көрейік. Енді оның астында бір абзац қана берілген. Енді бұны жалғас жазбай ақ қояйын. Бұл өте оңай. Бұнда бір көңіл бөлетін нәрсе біз мынаны мына DIY-ға яғни мына контент деген DIY-ға сөзсіз clear істетуіміз керек. Clear істетіп қоюымыз керек. Біз осылай істетіп қойсақ бар. Бұл дұрыс көрінетін болады. Clear post деп істесек үстіңгі жағындағы мына float-тар әсер етпейтін болады. Бұл енді оңай. Ал енді егер ойлап көрем, біздің осы тапсырмадағы бірінші контейнердің видіз дегені тек 500 px емес. 60 preset деп алынған болса. 60 preset деп алынған болса. 60 preset деп алынса, бұл торшоғышпен бірге үлкейіп кішірейеді. Ал енді біз енді осының ішіндегі мазмұндар торшоғыштың үлкейіп кішірейімен бірге ешқандай өзгермейтін болса. Яғни 60 пресеттің мына үшеуі әрқайсысы 30 пресеттен орын алатын болса. Онда мен алдымен жазып көрейін. Мына әрқайсысы 3 DIV 30 пресеттен 30 пресеттен кеңдік алатын болса. Ал енді онан кейін барып мына 20 px-ті алып тастайық. Одан кейін мына екеуінің ортасында тұра алу үшін мыналар әрқайсысы 30 preset болды. Ондай болса біз мына жақ жайып тек теңшеген 25 px дегенді біз қалай теңшейміз дегенде әрқайсысы 30 preset-тен 90 preset кетті. Ал енді бізде қалған аралық 2 аш аралық. Мына 2 аш аралық қалып отыр. Біз осы 2 аш аралықтың алатын мәні 5 preset. Енді біз мына торшоғышты үлкейтіп кішірейтейік. Бұда бірге үлкейіп кішірейді. Ал енді мына 3 DIV болса, қашанда осы біздің торшоғыштың осында көрінген DIV-дің 30 пресетін алады. Ал осының орталығындағы аралықта бірге өзгереді. Міне бұл осы сабақтағы әсілі қиындық маңызды жер. Ал енді бұнда тағы бір нәрсе айтайын. Егер осы DIV-лардың бәрінде бір сыртқы жиек бар болатын болса, Border-ді біз 1 px solid және bunu biz kara rengi tutsak kırık
Енді мына үшеуінің аралығы тең болмай қалды деген сөз. Біз кішірейтіп көрейік, міне оң жақ аралық 5 процент үлкен. Неге деген кезде біз әрқайсысына бір px-тен жиек бердік. Бұл жиекте осы біздің теңшеген 30 проценттің ішіне кірмейді. Яғни осы видіздің біз теңшеген height және видізға видіздің мазмұны ішіне кірмейді. Сондықтан мына ортасында артық кеңдік қалып отыр. Бұнда қанша кеңдік қалып отыр дегенде, мына әрқайсы шетіне біз 1 px бердік. Онда мына 1 px мына жағымен 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу қалып отыр. Онда осы 6 px әсер еткен себепті мына ортасындағы кеңдік тең болмайды. Енді бұны қалай шешеміз деген кезде, біз бұлай істесек, қалай істесек те шешілмейді. Сондықтан біз бұл кезде барынша border бермей істетуіміз керек. Яғни мына сырт қоршаған диагонға border бермеуіміз керек. Ал енді онда border-ды қалай берсек болады деген кезде, жаңағындай біз мынандай red green дегенді бермеуіміз керек. Онда мен мына ішіндегі үшеуінде красный өшіріп тастайын қазір. Әсілі мен бермекші тапсырмам осындай болады. Мен оны өзім асығыста қате істеп кеткен себепті сіздерге оңай тапсырма беріп отырмын. Енді мынаны көрейік біз. Көрсек, әсер етпеді ондай болса, біз мына 150 px-ті өшіріп тұралық. Біз жаңа дегендей 1 px-тік шеті бар және ортасындағы аралық бірге өзгеретін жасамақшымыз. Онда біз осы DAV-ларға біз border value алды мен. Біз түсінікті болу үшін ғана 1 px solid және black дейік. Бұнда мен қазір мақсатым көрсету. Қазір мынадай 3 DAV. Ал енді біз оны қалай істейміз дегенде, оны да біз мына біріншісін айтайық. Бұға біріншісі жаңағы 3 DAV-ға ат беріп алайық. Бұны бұл кезде класс. Бұға біріншісіне DAV 1 дейік. Класс DAV 2. Класс DAV 3 дейік. Біз алдымен осы 3 DAV-ді біз теңшеп алуымыз керек. Яғни жәнтек мен айтқандай. Ондай болса біз мына алдына жазақ. Біріншісі DAV 1 деген. DAV 1 мен DAV 2 ұқсас ортасында бітір қойсақ бола береді. DAV және 1 және DAV 2-нің float. Float біз right деп жазалық. Ал енді DAV 3-ті. Біз бұны float left деп жазсақ, онан соң жазып, онан соң мына екеуін мен алдымда көрейін. Көрсем былай келіп тұр. Біреу қайда кетті дегенде, әсілі біз мынаның алдына нүкте қоймай кетіптік. Енді көрсек, бұл тұра шығып отыр. Енді біз мына сыртына жиек берсек болмайды дегенбіз. Әзірше бере тұрайық. Біз жаңа теңшеп алып бара алғанбыз. Енді қалай дегенде, екеуінің де бұлардың әрқайсының видізі 300 процент. Ондай болса DAV 1 мен DAV 2-нің де тек біріншісінде жазсақ та ұқсас. Екеуінің де margin left-і, яғни сол жақ сыртқы аралығы 5 процент болған кезде, 5 процент болғанда бұл ортаға тұрланатын болады. Қазір үлкен болып тұр, себебі біз мына сыртына жиек берген себепті үлкен болып тұр. Ондай болса мен мұнарадағы border-ді емес, біз back ground-ында color-ын біз
Кулак деп тұрады ғой. Бес принцип. Біз қазіргі кезде мына нақ ортаға тұра алған бұл. Бұл әрі торшалғышпен бірге үлкейіп кішірейеді, әрі үлкен осы біз айтқан видизін және осы салыстырмасын сақтайды. Бұл тұрақты. Бірақ біз бұған біз жиек берсек қате болады. Onda diyekti kalay biremiz degende osu 3 diyeyin içinde jäne bir diyey qosu kerek. Onu bulay qosamız. Üç diyeyin içine. Buğa birincisinde biz aytqan jaŋa klass qızıl. Odan keyinkisi klass kök. Ondan keyinkisi bar. Jasıl. Bizdin maksatımız osu osunun içinde tağı bir diyev jasap al. O mana tatıp ketti. Aslı mana içinde bir diyev bolğa tiyisti. Al endi mana klass bolsa osu diyevinin içindegi klass. Енді мен түсіндірейін. Бірінші мына сыртындағы диаюлардың бәрін сыртындағы диаюдің бәрін жаңа біз алмақшы болған мақсат бойынша теңшеп алдық. Көрейік міне. Әрқайсысы 30 проценттен кеңдігін ұстайды. Ал енді бұл торшалғышпен бірге үлкейіп кішірейеді. Ортасындағы бостықта бірге үлкейіп кішірейеді. Бұнда мәселе жоқ. Бірақ біз бұған біз сыртқы бір жиек беруіміз керек дедік. Ондай болса оны қалай береміз дегенде ішіне тағы да бір диаю беріп біз соған берсек болды. Ондай болса біз мынаған өзгеріс алып баруымыз керек екен. Неге деген кезде біз мына майын ішіндегі диаю дегеннің бәрі мынаған әсер еткететін болып отыр. Астында үш диаю әсер етеді. Сондықтан біз астындағы қызыл мына ішіндегі болған себепті мына ішіндегі диаюға да әсер ететін себепті біз бұны былай жазсақ болмайды. Онда қалай жазамыз дегенде біз мынаны былай жазуымыз керек. Диаю 1 өтір қойсақ болған алдында диаю 2 DIV 3 деп жазсақ болған. Енді бұны көрінісіне шығады емес жоқ, біз басқаша жолмен жаздық. DIV мына алдында нүкте қалып қапты. Класс болған себепті алдында нүкте қоюымыз керек. Көрсек, бұда ұқсас ешқандай әсер жоқ. Ал енді біз жаңа қызыл көк дегендерді теңшейік. Біз класс red, blue, green дедік. Бұларды қалай теңшейміз деген кезде біз бұлардың background тұра берсін, бірақ float пені мына 5 preset дегенді алып тастауымыз керек. Бұның қазір қажеті қалмады, өйткені бұны қоршап тұрған басқа бір DIY. Онда енді бұған не қосамыз дегенде, бұған біз width 100 preset және биіктігін 100 preset деп қосып беруіміз керек. Үшеуіне де ұқсас қосып беруіміз керек. Бұл сыртындағы қоршап тұрған DIY-ларға 100% тиісіп келсін деген мағынада. Яғни 100% тиісіп жан деген үстін басып келді. Ондай болса енді біз осы ішіндегісіне барып біз бір ішіндегі DIY-ларға барып біз бір сыртқы border берсек болады. Border 1px solid және black. Осы ішіндегі 3 DIY-ға да ұқсай береміз. Ал енді одан соң біз не бас жағындағы мынаның бізге көрінуі қажет жоқ, артық көрінісі деген енді сақтайық. Міне сыртында да бар. Ал енді біз торшалғышты үлкейтіп кішірейтсек бірге үлкен кішілігін сақтайды. Енді бұл өте көп қолданылады. Сондықтан мен сіздерге бұны айтып отырмын бұл арада. Өйткені бұл мына торап бетін жасауда осы біздің торшалғышпен сәйкестіріп, яғни preset бойынша алып біз тор бетін жасаған кезде осы теңшеу көп қолданылады. Сондықтан біз соны сөзсіз біліп қоюымыз керек.
Бұл өте маңызды бүгін. Және тапсырма осы араға дейін. Ал енді біздің өтетініміз сабақ мазмұнына керек. Енді бұл сабақ, біздің бұл сабағымыз немінші аккордеон емес. Мына бірінші үлкен мазмұнда біз жиектің ішіне арналған қасиеттер. Бұлармен негізі біз істетіп көргенбіз. Яғни мына бордер дедік, жаңағы бір px sorted деп жатқан бәрі осы. Енді мұнараға мұнша көп қасиеттерді көріп, не деген көп демейік. Бұнда қолданатын осы негізі үшеу. Ал енді мыналар болса оң және солы деген секілді әрқайсысы түрге бөліп көрсеттім. Негізгісі үшеу. Мынау жаңағы біздің жиектің стайлы, түрі қандай деген мағынада. Ал енді жиектің видізі, жиектің яғни ені. Ал енді одан соң реңі. Осы үш ақ түрлі нәрсе. Анда мынша жазылғаны осы негізі осы үш түрлі нәрсе. Анда сол асты үсті деп бірнешеге бөліп көрсеткен. Біз осы үш түрлісін білсек болды, үш түрлі деп түсінсек болды. Олай болса біз істеп көрейік. Бір жаңадан құжат құралық. Бұны сақтайық. Бұны біз 11 сабақтың ішіне HTML деп сақтадық. Одан соң біз char қылайық. Char қылғаннан кейін енді біз жаңа да бір құжат құрып оны CSS-қа сақтаймыз. Сақтадық, енді жалғастыруымыз керек екеуін. Оны айтып кеткенбіз соңай. Link CSS index деген HTML CSS real style жет деп айтып кеткенбіз. Ал енді біз бұғанда бір диаг құрайық қалдымен. Бұның да ID-ін біз контейнер дейік. Бұндарға жазайық. Біріншісі біз осының бәрін барлық элементтердің сыртқы және ішкі аралықтар нөл деп алдық. Онан соң контейнердің бұған біз бір видіз 500 px background-ды color-ын grade-ік. Онан кейін ортаға тұрғылық. Ал біз осылай бір бұны бейікті білмейдік. Бейіктігін 500 px деп тұрғылық. Ал бір диави құрбалық. Бұны біз алмай көрек. Ал мынадай бір диави құрбалық. Енді біздің UMB-шіміз border. Яғни сыртқы тиегі. Ондай болса біз мұнан алып тастайық. Онда біз жазып көрейік. Border дегенде border widths. Widths-ін біз яғни тиектің мына қате кетті. Тиектің ені деген сөз. Тиектің ені widths дегенді білеміз. Тиектің ені қаншалық үлкендікте дейді. Біз 10 px деп жазайық. Ондай болса осының түрі border-дың style дейді. Біз сол ит жазып тұрайық әзірше. Азырдан кейін көрсетін болсыздар. Одан соң border-дың реңі. Енді бар біз gray деп жазайық. Қандай болады екен? Сақтап жаңалап көрсек, міне мынадай біреу болды. Енді біз осыған апарып тентердің оң жағын басып үшінші айынсу деп талайық. Біз мына ішінде контейнер талдағаннан кейін
контейнер талдағаннан кейін мына border деген қате жазылып кетті. Дұрыстап білейік. Мына border gray сақтадық. Енді жаңалап көрейік. Gray деген сондай солғын рең. Ал енді қарасақ мұнарада тұр екен. Енді біз осыларды қандай бар екен? Біріншісі мына Widths дегенді біз preset бойынша берсек деп болады. Яғни 5 preset деп жасақ та болады. Оған тіке сипір жазсаңыз да, сан жазсаңыз да болады. Яғни 10 px, 5 px деп жазсаңыз да бола береді. Ал одан кейін бұда sync деген жіңішке. Sync көрек. Sync деген жіңішке деген. Міне мынадай әрқанды өзінің бір мәндері бар. Оны біз мынадан көре аламыз. Біз теңсеп көрейік. Одан соң мына объект ұстаусын. Ал енді одан кейін стайлда қандай бар дегенде біз өшірейік. Қарасақ border style. Міне мынадан шықпай қалды. Шықпай қалса біз CSS қолданбасына пайдаланайық. CSS қолданбасы біз мынадан қолдансақ біз border CSS шу үшін дейік. Тораптан көре салық. Бұнда не айтып отырған және де border widths және border style және ring color. Ол бар. Бұнда бұл border widths-дің бірнеше түрлі мәні бар. Border widths-тікі жаңағы мынау жоқ деген сөз, мынау хайден және тот деп және солид деп біз көп істеп жүрген осы бордердікі екен. Бордер стайлдың мәндері, бордер стайлдың мына бірнеше мәндері бар. Біз осылар пайдаланамыз. Біз ең көп істететін осы солид деген. Одан кейін және біреуі мынау тачет деген, тейшет деген осы екеуін көп істетеміз. Мына жазып көрейік біз. Style'ı biz özgürtük. Yani üzük sızık. Taşet degen üzük sızık. Yani bir neşe türlüsü varken onlar canımına dot diye yani range inset degen bunalar da bunlar en köp istetilmeydi. Bırak bilip koysak boldu. Biz bunları yazıp görüp. Bir de aslında bunlardan yazgan da çıkıp göre getirip bunlar neyip çıkmadı. Bundan kayarsak buna canının бір көлеңке түсіріп тұрған сияқты көрінеді. Осылар осы бірнеше түрлі ғана. Біз бұларды біліп қойсақ болды. Керек кезінде CSS қолданбасына пайдаланып істете саламыз. Сонда маңыздысы жаңағы біріншісі solid және осы мына екеуі. Осы екеуін білсеңіз болды. Қалғаны онша көп істетілмейді. Енді одан кейін керек. Бұған көп уақыт жұмсау қажет жоқ. Біріншісі сол style. Жаңағы бұның екі түрлі мәні бар. Жаңағы sync, жаңағы біз solid деген және біреу dashed деген және басқалар бар. Енді сол екеуі ең көп істетіледі. Ал енді widths деген болса осының кеңдігі, жаңағы border чектің кеңдігі, color деген ring, осы үшеуі ғана. Бұларды біз жаза береміз. Border деп color деп жаза берсек те болады. Болмаса біз қысқартып жазып кететінбіз. Border ғана жазып 1 px solid red деген осыдан ақ белгілі. Солай жаза берсеңіз болғаны. Ал енді одан кейінгі мазмұн тізімдік теңсеуге арналған қасиеттер дейді. Мына list style, list style image дейді. Енді мыналардың бәрі көп қолданылмайды енді. Әдетте мына list style image-ді біз өтіп кеткен артқы көрініс реңі теңсеумен іске асыра салады. Бұны list style image деп жазбайды. List style жазып көрейікпіз. Біз мына solid дегенде қазірше inside деп жүріп тұрайық. Одан кейін барып бұл inside деп отырғанда мына style-дың тағы бір түрі. Жаңа мен айтып кеткен мына border деп тіке жазамыз дегенде қысқартып жазылуы. Бейне мысалы 10 px десек осының widths 10 px деп таниды. Ал енді мысалы біз gray деп жазатын болсақ осының реңін мына яғни border color деп таниды. Ал енді inside деген және көлеңке түсірген секілді. Енді мына үшіп жазсақ болды. Бұл қысқартылып жазылғандағыс. Осы жаза берсеңіз болған. Жаңағы үш түрлісі реңі және кеңі
және түрі. Бұны бір рет көріп сақтап оның кейін. Insight 10px. Мынау екінші орынға мен Gray деген, Gray деген. Үшінші орында тұру керек па? Әсіл орын алмаса да ештеңе қылмайтын. Border 10px. Inset деп жазады екен. Ең дұрыс болды. Мына да біреу болды. Енді біз жаңағы list style үйрену үшін біз алдымен бұның ішіне бір тізімдік жазуымыз керек. List style сол тізімдік кесте де. UL деп. Біз HTML үйренген кезде айтып кетеміз. HTML түйін сөзін UL деген болса ретті жоқ тізімдік. Яғни мына ішіне жазайық. Li. Енді бұдан бір 5-7 фу жағайық. 5-7 көшірдік. Енді сақтап. Көрсек, міне мұнар адатыр. Бұны іште сан жазалық. Бір малдың жазалық. Бір. Сан жаздық. Енді бар көріп. Көрсек бұл не. Енді мұна сыртына шық болады. Сыртындағы мына листтерінде нүкте бар. Енді біз бұл нүктені бұдан басқа не ала аламыз дегенде мен алдымен мынаны өзгертіп тастайын. Яғни осы контейнердің ішіне padding сыртқа шыққанымыз үшін біз padding padding на лифт деп тұрайық қазірше. Padding лифтін 20px қылып тастадық. Енді көрсек міне ішіне кіріп тұр. Ал енді мына түсінік тоғышының бас жағында аз түсірейік ондай болса оны padding top бұған 10px десек болған бас жағында біраз түседі. Бұл алдыңғы сабақ мазмұнында айтылған padding істетілуі. Енді біз мынаның алдындағы нүктені қалай өзгертеміз дегенде біз list style-дың біз мынаны талдайық тағы да және үшінші жайы өзгертіп талдап list style арқылы өзгертеміз. Біз осыны талдағаннан кейін list style-дың list style-дың type деген түрі дейді. Осыны көрейік қандай. Міне бірнеше түрлі мәні бар. Circle дегеніміз жаңа тегі біздің осы төрт бұрыш. Дөңгелек. Алдындағы нүктелер. Біз бұны түсінікті болу үшін біз олай сықмай екен. Алды менен мынаға бір жазбайық. Біз UL-тің ішіндегі leading дейік. List style шеңбер дейік. Circle. Қазірше жоқ дейік. Біз егер жоқ болатын болса біз осылай жетін нан деп жазсақ болған. Енді біз әзір жоқ деп сынап көрейік. Жоқ болсын десек. List style. Қате кетіп қалды. Қазір кезде жоқ. Егер оны бар қылатын болсақ, жаңа тең деп жазып сынап көрейік. Енді мынаға жазайық. Біз list style-ын жоқ дегенді алдымен бар деп тастайық. Әмінен алда дұрыс пегін алпысақ болған. Өшіп жатық болды. List style type. Түрі қандай дейді. Міне мұналарды сынап көрейік. Біріншісі, екіншісі мұнау. Түсінікті болу үшін біз мұнан бейдейік. Padding, және тек контейнердің padding left деген біз 100px қыптайық. Ортаға таман барып тұрсын. Әміне енді тұр. Енді біз көрсек осын талдағынан кейін біз алдымен мұнан алдындағы тұрспен алып тұрсық. List style шағады. Енді list style type дейді түрі. Енді көрек біз біріншісі мұнада екен.
Экинчиси эмне? Ар кайсы нече түрлүү бар мунун? Жылдыз белги беш саат экен. Сиперде биз осылай тең жиберсек болгон. Энди бунун баарын айтып жүрсөк убакыт кетет. Биз осылай гана бир иштетип көрсөк болгон. Энди буну бүтүп иштеткен адам көрмөдүк. Көбүндө сүрөт аркылуу келтирет. Сүрөт аркылуу кандай келтирет деген кезде сүрөт аркылуу биз мына list style'ın мына ягъни лига алдымен list style'ın жок тастайт. Жана теңдеги list style'ın жок кылып тастайт. Ондан кийин барып буган арткы болсо биз лига арткы көрүнүшү беребиз. Background'da арткы көрүнүшүн беребиз. Артқы көрүнүштөрүн берген кезде мен көрсөтөйүн. Мына ичиндеги сүрөт пайдаласак, яғни мына list JF деген сүрөт бар. 11 сағат ичинде list JF деген сүрөт бар. Ондай болса біз background дегенге URL дейт да, жана тек сүрөт көрсөтөйүн. Бул сүрөт кайда деген кезде images дегеннің ішіндегі list JF деген сүрөт. Ондай болса bu kaytalanan ma degen kaytalanbayt dep saq. No repeat. Endi biz körök. Biz hazır her qaysı liga bir artı görünüş süretin berip otırmız. Körsek bu hazır körünbeydi. Körünbeytin sebebi biz onun ornu tartastırmak. Onda onun ornu qayda degende sol jaqta. Sol jaqta jäne 11x bolsun deyik. Sol jaq jäne başlığı deyip duralım kız. Ya sol jaq jäne ortası deyik. Center. Hazır da körünbeydi. Sebebi ne degen kezde biz bolsa list style'ga lift background now başlama deyin. List style'ın ornu kate deydi. Images list JF сүрөттүн орнуна дедик. Имейлдин ичиндеги list JF. Азыр биз мынарында турабыз. Мына азыр CSS-тин ичинде. CSS-тин ичинде болгон соң артка бир чыгып барып кайта келет. Энди көрсөтүп турабыз. Мына мынки бунун орнун басып калат. Бунун неге басып калат деген кезде biz hazır lead'in başlanğan yerinden başladı. Onda bolsa biz bunu şeşirdiğin yolu biz olsa lead'e şimdi bunu padding gibi kere yürüngen yok biz. Padding left'in biz 10px desek sınav kurek. Şimdiki mazmunu o ışıkı jağın mem olgan kaşıttık 10px bolsun dedik mini. O sekilde osalan keletin alına getirdik nüktelerde kazır gizde osalay süret arkalı getire salat. Өйткөн өзүнүн берген жаңтеги list style аркылуу теңшеген онча көркөм болмойт. Сондуктан азыркы кезде осылай теңшейт. Мынан 15 px кылайык бираз арас пайда болсун. Осылай турат. Бул list style'ын колдонобу. Энди жаңтеги мынаны ойлоп отурган болуңуз керек. Мынада да осындай list style image деген image деген бир касиети бар экен, аны неге эстетпейсиздер деп URL деп буну эстетсек болот, бирок да буда уксас мен мына азыр сөйлөшүп турайын. Бул сырт жагын асып кетет, жантек орнун сыртка асып кетет. Сондуктан көбүндө буну иштетпейт. Онун ордуна жанындагы background иштетет. Сондуктан сиздер де буну иштетпеңиздер. Беталды эч ким иштетпеген себепти биз де иштетпейбиз. Бизде сол background аркылуу иштетебиз. Арткы рең аркылуу. Background аркылуу иштетебиз. Жанагы жазып жана бир жазып кетейин. Биз азыр CSS деген куратып. Онда сыртка бир чыгабыз.
Одан барып images деген құжатты ашып, ішіндегі list-тен gif деген құжат көрсетіп береміз. Одан кейін бұл қайда дейді, орны сол жағында. Одан соң биіктік горизонтал тік бағыттағы vertical бағыттағы орны қайда дегенде оны ортаға дейік, center дейік. Одан кейін барып қайталана ма дегенде no repeat десек болғаны. Осылай жасап болғаны біз жаңа тегі өзіміздің алған бұл келеді. Ал енді одан соң барып біз мына list style-нан деп жоғалтып тастауымыз керек. Енді бұдан кейін тапсырмада бар. Тапсырмада да сөзсіз background арқылы істеңіз. Одан соң барып padding мен margin-ді пайдалана білсеңіз болғаны. Енді бұл қазіргі кездегі мықты жасаған тораптардың бәрі осылай жасайды. Мына алдындағы list style-ды ешкім істетпейді. Тек қана осы алдына сурет қосу арқылы, суреттен бір әдемі көрініс жасау арқылы істейді. Бұл болса осы сабақтағы list style. List style image processing-дегі бәрін қажет жоқ. Біз суреттен пайдаланамыз. Егер пайдаланамыз десеңіздер, өздеріңіз сынасаңыздар түк қиыны жоқ. List style type дегенде жәнтегі алдындағысын нүкте ма, жоқ әлде төртбұрыш па, жоқ әлде сипір ма, соны теңсере аласыз. Ал одан кейін барып жәнтегі list style image арқылы егер бұлардың бәрі болмаса, сурет болса осыны жазсаңыз болған. List style image деп біз әдірісін берсек болған. Енді одан кейін мазмұн берейік. Енді бұндағы мазмұнда бұны қолдану аз, бірақ біршама маңызы бар CSS қасиеттер. Енді мына border call paste дегенді үйреніп кеткенбіз. Бұл өзара жақын болған, я болмаса өзара баттасып біріне бірі шаптасып келген екі жиекті біріне бірі қосып жібереді. Бұны біз кесте жасағанда істеткенсіздер. Ал одан кейінгісі мына cursor деген, бұны айту керек. Cursor деген бұл біршама маңызды. Қазір мен тінтурді мынаның үстіне апарсам, листайдың үстіне апарсам, тінтурді бейнесі жазу кірісту бейнесін өзгеріп тұр. Ондай болса енді мен айтайын, осы тінтурді осының бейнесі үстіне апарған кезде қолдың бейнесі шықты десек. Бұны кроссерді көрейікпіз. Кроссер бұл көп қолданылмайтын себепті мен де ұмытқанмын. Бұны біз жаттап алу мақсат емес, бірақ біз істете білу мақсат, қолдана білуіміз керек. Енді бұны айтып отырғанда себеп бұл біраз қолдану барлар. Бұның мәндері мынаша бірнеше түрлі екен. Мынау болса әуелгі мәні, одан кейін автоматты дейді, және бірнеше түрлі екен. Не маңызы мына астыңғы бірнеше ұқсайды. Хелп деген көмек деген сөз, сұрау белгісі жатады. Ал вейт дейді біз көрейік. Біз енді мынау, яғни осы ли html түйін сөзінің үстіне тінтүбір барған кезде қандай бейнеге өзгерсін дейді. Онда біз хелп деп жазып керек, көмек белгісіне барсын дейік. Онда сақтадық. Енді жаңағы тор бетімізді жаңалап, енді тінтүрді апарып көрсек, міне тінтүрдің шетінде бір сұрау елесі болады. Бұны біз кейінгі кезде JavaScript арқылы бір DIY-ға осындай бір қуат берген кезде біз осы кроссерді пайдаланамыз. Сол үшін мен бұны айтып отырмын. Одан соң жаңағы тағы қандай мәні бар деген кезде await дейді, көрейік, тосу деген мағынада ма? Await. Әміне басқа жақта сапса бар. Енді осы түстен төрті осының үстіне апарсақ бір біздің бір жұмыс істеп жатқандағы секілді. Олай болса одан кейінгісін көрейік. Текст деген жаңа тегі өзінікі. Ал одан кейін
Автоматта дейт жаңы. Осы бір нәрсе түрлі ғана. Біз бұны керекті кезінде тордан іздеп болмаса, мына CSS-тің қолданбасына пайдалана білсек болғаны. Мына осы қолдың сүреті екен. Басуға болады деген секілді. Мысалы, торап әдірістерін осылай жасайды. Жарайды, енді одан кейінгісіне кірейік. Ал енді мыналар көп қолданылмайды. Енді қолданылатын осы бір нәрсе деп, жаңа border call paste және ана cursor мы. Одан кейін енді кейбір торшоқшылар қолданбайтындар мына бір нәрсе түрлі. Толып кейбіреуін қолданмайды. Ал енді одан кейінгісіне келсек, қолдану аз. Маңызды болмағандар. Бұл қолдану өте аз. Мына кейбір торшоқшылар қолданмайды себебі осы бір нәрсе түрлі. Мына енді мазмұн теңсеуге арналған түр екен. Қызықсаңыздар өздеріңіз шешкерді үйреніп көріңіздер. Енді бұлар көп істетілмеген себепті мен де айтпаймын. Ал енді мынау болса сырқытпа дейді, мына шетінде шығып тұратын. Астыға я болмаса көлденең бағытта сырқытатын теңсеуге арналғандар. Және де біреу болса мына бейнесін, жалпы бейнесін және тек сырттағы жиектің бейнесі негізі соны теңсеуге арналғандар. Бұларды да кейбір торшалаушылар қолдамайды. Міне онан кейін дыбыс теңсеуге арналған қасиеттер. Соныменен біз осы дәл осы жерге келгенде біз CSS-тің негізгі қасиеттерін үйреніп болдық. Үйреніп болмасақ та бір рет көзден кешіріп өттік деген сөз. Ендігі сабақтан бастап біз нақтылы мысалдармен түсіндіретін боламыз. Енді мына маңызды жерін айтып кеткен, біз үйреніп кеткен сыртқы және ішкі аралық теңсеу және мына float деген. Одан кейін жаңа үйренген біздің тиек теңсеу. Солар өте маңызды. Солар сөзсіз білуіңіз керек. Онан кейін бұл сабақтың тапсырмасы. Енді тапсырма төмендегідей бір тор бетінде жасаңыз деді. Бұл тор бетінде мына шет жиегі сүрет. Сүрет болса мына астында бір қатар сызық бар. Бұлардың бәрі сөзсіз біз тізімдік арқылы келтіруіміз керек. Жаңағы UL және LE арқылы келтіруіміз керек. Мен жазайын. Бұлар жазған кезде осыларға пайдаланып жазуымыз керек. Сөзсіз. Басқа артық нәрсе қосудың қажеті жоқ. Осыларға CSS арқылы тексеріп барсаңыз болған. Ал енді тапсырма нақтылы жағдай қалай дегенде көрсетейін. Тапсырма міне мынадай. Ал шетінде бір сурет бар. Одан кейін сосы мақаланың тақырыбы деп қойдық. Осылай келеді. Ал енді одан соң мына сыртқы жиегі және бір түрлі. Осы мына сыртқы жиек. Біз осыны осылай жасап көрейік. Осыны жасап шықсаңыздар, бұл сабақтағы маңызды білімдерді үйренген боласыздар. Жарайды. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқтады. Сау болыңыздар.